الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وبعد. Өздеріңізге белгілі, осыдан үш ай алдын Қытайдан бастау алып, қазір күнде бүкіл әлемді шарпыған коронавирус атты індет пандемия деңгейіне жетті. Қазақстан осы үлкен әлем атты ғаламшардың бір мүшесі ретінде Қазақстанға да ол індет жетіп келді. Мен бұдан алдын бір екі видеода сол вирус жайлы бір-екі үндеулер жасаған едім. Кейбір сүйіктілеріміз, кейбір бауырларымыз оның алдын алу шараларын, одан қорғанудың тәсілдерін, нұсқаулықтарын да айта кетсеңіз деп маған өтініш жасапты. Соның нұсқаулықтары жайлы аз деген тоқталсам. Ең біріншісі айтатыным, жеті нұсқаулық бар. Сол жеті нұсқаулықты бекем ұстайтын болсақ, иншалла сіз бен біз коронавирустан ада боламыз. Ең біріншісі, ешкіммен қол берісіп амандаспаңыз. Әрине, асыл дінімізде қол берісіп амандасу сүннет амалға жатады. Бірақ осындай қысылтаяң күйлерде, қысылтаяң уақыттарда қол берісіп амандаспасаңыз рұқсат етіледі. Және де бір айта кететін нәрсе, көпшілік адамдар осы қол берісіп амандасу мәселесінде қол берісіп амандаспаймыз деп шынтақпен амандасып жатыр, біреулер аяқпен амандасып жатыр батысқа еліктеп. Олардың ешбірі бізге керек емес. Біздердің сан ғасырлардан бері жеп келе жатқан асыл дінімізден алынған дәстүріміз бар. Сол дәстүрімізде бұлай қолды көкірікке қойып, ассаламу алейкум деп амандасу қалыптасқан. Біздер сол дәстүрді тірілтсек, соның өзі біздерге жеткілікті деп ойлаймын. Екінші, сырттан келген кезде тамақ сіздерден алдын, тамақ істеп болғаннан кейін, тамақ жерден алдын, жеп болғаннан кейін, әр қашан қолды сабынмен жуып жүруге тырысу керек. Өйткені қазіргі ғылыми дәлелдер, ғылыми зерттеулердің қорытындысы көрсетіп жатқандай, коронавирус ең қатты жұқтыратын жол бұл қол алысып амандасу арқылы жұғар екен. Адамның қолында вирус қалып қояды да, онымен кейін көзін ұстаса, немесе мұрнын ұстаса, немесе аузын ұстаса, міне осылай жұғып кетер екен. Сол үшін жаңағы дезинфекция жасайтын әртүрлі сұйықтықтарды қолдану арқылы, немесе сабындап жуу арқылы осылай әрқашан жеке бас гигиенаңызға қатты мән беріп жүріңіз. Коронавирустан сақтайтын үшінші тәсіл бұл көпшілік орындарға бармау. Көпшілік орындарға бармау. Мынау тойларды белгілеп қойған болса, құдалықтарды белгілеп қойған адамдар болса, ол тойларды, құдалықтарды осы коронавирус індетінің қаупі басылғанға дейін, коронавирус індеті ұшып бізден жоқ болып кеткенге дейін кейінге шегере тұрса, құба-құп болар еді. Нұр үстіне нұр болар еді. Өйткені мынау оңтүстік Корея дейміз ба, Қытай дейміз ба, Италия дейміз ба, жаңа коронавирусты жұқтырған мемлекеттерге, қатты кең таралған мемлекеттердің тәжірибесіне қарайтын болсақ, осындай жиналыстар арқылы жұққан. Мәселен, мынау неде, оңтүстік Кореяда бір шіркеуге бір коронавирус жұқтырған адам келген, содан кейін сол шіркеудің адамдары жан жаға тарала берген, сөйтіп ұзын саны 8 мыңнан асып жығылған адамдарға коронавирус жұғып үлгерді. 500 адам өкінішке орай опат болды. Сол үшін осындай жиналыстарға мейлінше бармай, жиналыстарды шектеуге талпыну керек. Және төртінші сақтайтын нәрсе, егер де сіз шетелден сапарда болып келген болсаңыз, немесе өзіңізде қандай да бір коронавирустың кейбір белгілерін көре бастасаңыз, өз-өзіңізді карантинге алыңыз. 14 күн бойы ешкіммен араласпаңыз, 14 күн бойы үйде сақтаныңыз. Неге? Өйткені сіз осы арқылы өзіңізді, өзіңіздің отбасыңызды, және отанды, мемлекетті коронавирус атты індеттен сақтаған боласыз. Ал егер де сізде нақты жаңағы белгілері көрініп жатса, тиісті мекемелерге хабарласып, өзіңіздің індетіңіз жайлы хабарын беріңіз. Алла сақтасын баршамызды. Бесінші коронавирустан сақтайтын нәрсе, біздің дана мемлекет басшымыз дана бір шешім қабылдады. Ол, мынау коронавирус енді таралып бастаған кезде Қазақстанда төтенше жағдай енгізді. Неге? Басқа елдерге, біз неге бұны дана шешім деп жатырмыз? Басқа елдердің тәжірибесіне қарасақ, әлі карантинге алынбай жатыр, әлі төтенше жағдай енгізбей жатыр, бірақ соның артында коронавирус қатты таралып бара жатыр. Бұндай вирустармен, бұндай пандемиялармен күресудің ең тиімді тәсілі
төтенше жағдай енгізу деп ойлаймын. Сондықтан да мемлекет басшымыз, мемлекетіміз біздердің және сіздердің денсаулықтарыңызды ойлап, сіз бен біздің мүддемізді ойлап, осынау әділ болған, дана болған шешім қабылдады. Міне, біздер осы жаңағы төтенше жағдайдың шарттарын орындаған халде, жаңағы не нәрсе біздерден мемлекет талапынан талап етілетін болса, соны атқарған халде, біздер коронавирусты таратудан әрі өзімізге жұқтырып алудан сақтанатын едік. Алтыншы коронавирустан сақтайтын нәрсе, көп дұға жасау керек біз. Өйткені, біліп қояйық, кез келген ауру сұрхау, бәле жала адамзаттың істеген күнәсі себепті болады. Кез келген бәле жаланың барлығы адамзаттың тәубе ету арқылы адамзаттың басынан көтеріледі. Сол үшін Алла Тағалаға көп жалынайық, көп тәубе етейік. Алла Тағала бүкіл адамзаттың басынан осынау ұлы дертті кетірсін. Және соңғы сақтанатын нәрсе, бұл азанда кешкі шыққан кезде, үйден шыққан кезде болсын, азанда кешкі оқылатын зікірлерді айтып жүруіміз керек. Қандай зікірлер? Өте көп зікірлер келген. Солардың ең бір тиімді, немесе ең кең таралған түрін айтайын, жаттап алыңыз, өзіңіз айтыңыз, бала шағыңызға айттырыңыз, әрқашан айтып жүріңіз. Егер де сіз бұл зікірді азанда айтсаңыз, Алла Тағала сізді кешке шейін сақтайды. Егер кешке айтатын болсаңыз, таңертеңге дейін Алла Тағала сізді сақтайды. Ол зікір: Бисмиллахиллази ла йадурру маа исмихи шайун фил арди ва ла фис самаи ва хуа ас-самиул алим деген зікір дұға болып саналады. Сосын тағы бір айта кетерлігі, біз тек қана дұға қылып, тек қана зікір жасап, алдыңғы айтып өткен 5 шартты орындамайтын болсақ, бәрі бекер болады. Сол үшін осы жетеуді барлығын біріктіргенде ғана біздер иншалла өзімізді, жанұямызды, отанымызды коронавирустен сақтаған боламыз. Енді бір адамдар айтып жатады, неге тек қана дұғаның өзі жеткілікті емес пе? Неге тек қана зікірдің өзі жеткілікті емес пе дейді? Жоқ, біздің дініміз дұға қылуға бұйырған, біздің дініміз көп Алла Тағаланы еске алып зікір айтуға бұйырған, сонымен қатар сақтық шарасында атқаруға бұйырған, әрекет жасауға бұйырған. Бірақ қиямет күніне шейін келетін бүкіл үмбетке үлгі болсын деп әрекет жаса деді. Сол үшін біздер сақтануымыз керек. Қазақта өте бір дана сөз бар: сақтансаң сақтайды деген даналық сөз бар. Осы орайда айта кететін нәрсе, мынау алдағы бір айымыз сіздер мен біздер үшін ең сындарлы ай, ең сынаққа түсетін ай. Неге? Бұдан енді ойбай деп бір байбалам салу, халықты үрейлендіру емес мақсатымыз. Бірақ, мәселен, бұдан 3 апта алдын, 21 күн алдын, шамада Италияда коронавирус табылды. Содан олар бейғамдық танытты, жаңағы сақтық шараларын жасаған жоқ, төтенше жағдайды енгізген жоқ, басқа қылған жоқ. Нәтижесінде не болды? Нәтижесінде қазір коронавирус жұқтырған адамдардың саны 20 мыңның үстінде болып кетті. 2 мыңнан көп адам жан тәсілім етті осының кесірінен. Уақытылы қимылдамағанның арты қандай нәрсеге ұрындырғанын куәсі болып жатырмыз. Демек, біздер осы 7 нәрсені сақтауымыз керек. Әсіресе алдыңғы бір айымыз, алдағы келе жатқан бір айымыз өте бір сындарлы ай болып саналады. Егер біз осы бір айдан аман есен өтіп кететін болсақ, иншалла бәрінен аман есен өтеміз. Бірақ осы бір ай біздер үшін сын сағаты болатындығын жаттарыңызға салғым келеді. Және де сөзімнің соңын Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның муттафақун алейхи, яғни Бухари және Муслим рәуат еткен хадисімен тәмамдағым келеді. Бухари және Муслим рәуат еткен хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям: бір істі жақсылыққа жоритындарды, бір істен жақсы нәрсені үміт ететіндерді мақтаған және соны дұрыс деп санағандығы жайлы хадис келген. Немесе сол мағынада хадис келген. Демек, біздер иншалла біз бұдан етерек құтыламыз, иншалла бұдан ешқандай құрбандықтарсыз құтыламыз деп біз жақсылыққа жорайық және біз халқымызға сенейік. Өйткені біздің халқымыз ұйымшыл халық, біздің халқымыз бірін бірі емес, тіпті жетегіндегі итін де жамандыққа қимайтын халық. Демек, біздің халық бір-біріне көмектесіп, бір-біріне қол ұшын беріп, иншалла бұл дертті, бұл індетті жеңіп өтеміз деп ойлаймын. Және де тағы бір айта кетейін. Мынау Ибн Хаджар Ал-Асқалани деген кісі айтады:
мынау ислам мемлекеттеріне тарих бойы, мәселен 14 ғасыр болсын, ол кезде 10 ғасыр, 4-5 ғасыр алдын айтылған әңгіме ғой. 9 ғасырлық ислам тарихына қарасақ дейді, кез келген оба індеттері ерте көктемде басталғанда жаздың кіріп келуімен тоқтаған дейді. Демек, иншалла үміт етеміз, бұл індетте, бұл оба кеселі де иншалла осы күннің ысуымен жоқ болып кетеді деп үміт етеміз. Неге? Өйткені кейбір зерттеу жұмыстары айтып жатқандай, 36 градус ыстық болса вирус өз өздігінен жоқ болып кетер екен, яғни 0% болады дейді жұғу деңгейі. Сол үшін айтатыным, бір ай біздер үшін сындарлы сәт. Бір айдан кейін иншалла ыстық уақытқа келеміз, содан кейін бүкіл әлемнен Алла тағала бұл дертті көтереді деп үміт етеміз. Ағайындарым, сөз соңында айтарым, дұға қылайық, өзіңізге, отанымызға, мемлекетімізге, бүкіл әлемге дұға қылайық, өйткені біз бұл әлемнің бір мүшесіміз. Хаза валлаху алам, ва саллаллаху аля набиина Мухаммад. Әл-Марва компаниясы, бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.